Достар, бүгінгі тарих сырттай қатыгездік болып көрінетін нәрсенің кейде мүлдем басқа мағынаға ие болатыны туралы. Бұл Айда есімді келіннің тарихы. Соңына дейін тыңдаңыз, өйткені бұл тарихтың соңы сіз ойлағаннан мүлдем өзгеше болуы мүмкін. Айда Өскемен қаласында қарапайым отбасында дүниеге келді. Ол университетте бизнес-менеджмент мамандығын алды, содан кейін шағын компанияда жобалар менеджері болып жұмыс істей бастады. 26 жасында ол Тимур есімді жігітпен танысып тұрмыс құрды. Тимурдың анасы Назгүл апай отбасының үлкен тоқыма фабрикасын көп жылдар бойы басқарып келе жатқан, қатал, бірақ өте ақылды кәсіпкер әйел болатын. Той алдында Айда Назгүл апайдың сырттай қатал, суық көзқарасын байқады. Бірақ ол мұны алдады. Той өткеннен кейін Назгүл апайдың Айдаға деген қатынасы күтпеген жерден қатты қатал бола бастады. Ол Айдадан фабрикада ең қарапайым, ең қиын жұмыстарды орындауды талап ете бастады. Қоймада тауар санау, тіпті кейбір кездері өндіріс желісінде қарапайым жұмысшы ретінде жұмыс істеу. Айда бизнес-менеджмент мамандығы бар, білікті маман бола тұра, неге оған мұндай қарапайым жұмыс берілетінін түсінбеді. Ол Тимурдан сұрағанда ол: «Анам әрдайым осылай, ол әркімді ең төменнен бастатады, тіпті менің өзімді де солай өсірді. Оған көніңкіре» деп қана жауап беретін. Екінші жылы Назгүл апайдың қатаңдығы одан сайын күшейді. Ол Айдаға күрделі, стресстік жағдайлар жасай бастады. Жоспарланбаған тексерулер, қысқа мерзімде орындалуы керек тапсырмалар, тіпті кейбір кездері әдейі жасалғандай көрінетін қиын клиенттермен жұмыс істеу тапсырмалары. Айда бұл қысымнан қатты қиналды. Ол кейде түнде ұйықтай алмай, өзінің неге бұлай сыналып жатқанын ойлайтын. Ол кейде Назгүл апайдың оны жек көретінін, оны фабрикадан, тіпті отбасынан құтылдырғысы келетінін ойлайтын. Үшінші жылы Назгүл апай Айдаға ең қиын сынақтардың бірін жасады. Ол оны фабриканың ең проблемалы, шығынға ұшыраған бөлімшесін басқаруға тағайындады. Ешбір қосымша ресурс, қосымша қолдау бермей. «Егер сен бұл бөлімшені түзете алмасаң, мен сенің фабрикада жұмыс істеуіне қарсы боламын» деп ол қатал айтты. Айда бұл тапсырманы өмірінің ең қиын сынағы деп қабылдады. Ол түнде күндіз жұмыс істеп, бөлімшенің проблемаларын талдап, жаңа стратегия әзірледі. 6 ай қатты еңбектен кейін ол бөлімшені шығыннан пайдаға шығаруға қол жеткізді. Осы жетістіктен кейін Айда Назгүл апайдың енді оны бағалайтынын күтті. Бірақ Назгүл апай тағы да қатал, суық реакция көрсетті. «Жақсы, бірақ бұл жай ғана бастама. Мен сенен әлі көп нәрсе күтемін» деп ол қана айтты, ешбір мақтау сөзсіз. Айда бұл реакциядан қатты күйзелді. Ол өз күшінің шегіне жеткенін сезінді. Ол Тимурға: «Мен сенің анаңның мені неге бұлай сынап жатқанын түсінбеймін. Мен оның мені жек көретінін сезінемін» деп ашық айтты. Тимур бұл жағдайды өзі де толық түсінбесе де әйелін қолдауға тырысты. «Мен анамның әдісін толық түсінбеймін, бірақ мен білемін, ол ешқашан ешкімге нақты себепсіз қатал болмайды. Мен сенен сәл шыдам сұраймын» деп ол айтты. 4-ші жылы Назгүл апайдың денсаулығында кенеттен елеулі мәселе туды. Ол ауыр жүрек ұстамасын бастан кешірді. Оны шұғыл түрде ауруханаға жеткізуге тура келді. Осы қиын кезде Айда барлық өткен ренішіне қарамастан Назгүл апайдың қасында болып, оған толық қамқорлық көрсетті. Ауруханада операциядан кейін есін жиғанда Назгүл апай алдымен Айданы көрді. Ол оның қолын ұстап отырғанын байқады. Осы сәтте Назгүл апай ұзақ жылдар бойы жасырған шындықты ақыры ашуға шешім қабылдады. «Айда, мен саған түсінік беруім керек. Мен сені 3 жыл бойы қатал сынадым, себебі мен өзімнің фабрикамды сенімді, лайықты адамға тапсырғым келді. Мен сенің менің ұлыма жай ғана әйел емес, фабриканың болашақ басшысы бола алатыныңды көрдім.
Айда бұл түсінікті естігенде толығымен абдырап қалды. Ол 3 жыл бойы өзінің жек көрінген, тексерілген адам ретінде сезінген, ал шын мәнінде ол отбасының ең маңызды мұрасына, фабриканың басшылығына дайындалып жатқан екен. Ана, сіз неге маған тікелей айтпадыңыз? Неге сіз мені осылай түсініксіз сынауыңыз керек болды? Деп Айда сұрады, оның үнінде аралас сезім, жеңілдікпен реніш аралас еді. Назгүл апай, мен өз тәжірибемнен білемін, адамдар олардың нақты не үшін сыналып жатқанын білсе, олар табиғи түрде әрекет етпейді. Олар тек емтихан тапсыру үшін әрекет етеді. Мен сенің нақты, шынайы қабілетіңді стрессте, қысымда көргім келді. Мен білемін, бұл қатал әдіс болды. Мүмкін тіпті дұрыс емес шығар, бірақ мен фабриканың болашағы үшін ең дұрыс адамды таңдауым керек еді деп түсіндірді. Айда бұл түсінікті толық қабылдай алмады. Ол әдістің қаталдығына әлі де ренжіді. Ана, мен түсінемін, сіздің ниетіңіз мүмкін жақсы болған шығар, бірақ сіз 3 жыл бойы мені психологиялық тұрғыдан өте ауыр жағдайдасыңыз. Мен түнде ұйықтай алмай, өзімді жек көрінген сезіндім. Бұл дұрыс әдіс емес еді деп ол нақты айтты. Назгүл апай бұл сынды қабылдап, сен дұрыс айтасың. Мен өз мақсатыма жету үшін дұрыс емес құралдарды қолдандым. Мен сенен кешірім сұраймын. Мен сенің психологиялық жағдайыңды жеткілікті ескермедім деп ашық мойындады. Осы шынайы мойындаудан кейін Айда Назгүл апайды кешірді, бірақ ол болашақта отбасынан ашын сынақтардың болмауын талап етті. Ана, мен сіздің ниетіңізді бағалаймын, бірақ мен болашақта кез келген маңызды шешім, кез келген сынақ болуын қалаймын. Назгүл апай бұл талапты толық қабылдады. Ол сауыққаннан кейін ресми түрде Айданы фабриканың атқарушы директорының орынбасары лауазымына тағайындады, әрі ол келесі бірнеше жыл ішінде оны толық басшылыққа дайындауды жоспарлады. Бұл жолы толығымен ашық, қолдау көрсете отырып. Мен енді білемін, адамды сынау үшін оны жасырын қиналтудың қажеті жоқ. Нақты ашық қиындықтар өмірде өздігінен де жеткілікті кездеседі. Менің жасаған қосымша жасырын сынағым артық әрі зиянды болды деп Назгүл апай кейінірек мойындады. Жылдар өте келе Айда фабриканың толық басшысы болды. Ол компанияны заманауи, тиімді деңгейге көтерді. Ол өз тәжірибесінен менеджмент саласында жасырын сынақтың орнына ашық, қолдауға негізделген дамыту әдістерін қолдайтын болды. Мен өз қызметкерлерімді ешқашан жасырын сынақпен қиналтпаймын. Мен оларға нақты мақсатты, нақты күтуді ашық түсіндіремін, әрі мен оларға қиындықты жеңуде толық қолдау көрсетемін дейді Айда, өз басқару философиясын түсінді. Назгүл апай мен Айданың арасында осы шындықтың ашылуынан кейін терең, кәсіби, әрі отбасылық құрметке негізделген қарым-қатынас қалыптасты. Олар қазір бірге фабриканың стратегиялық жоспарларын талқылайды. Назгүл апай кеңесші ретінде Айдаға көп көмектеседі. 10 жылдан кейін Айда облыстағы ең табысты әйел кәсіпкерлердің бірі. Ол сондай-ақ жас менеджерлерге дұрыс этикалық көшбасшылық туралы дәрістерде оқиды. Бір сұхбатында журналист Айдадан, сізге ең қиыны не болды? Деп сұрағанда ол былай деп жауап берді. Қиын жұмыс тапсырмалары емес, ең қиыны. Ең қиыны 3 жыл бойы өзімнің жек көрінгенімді ойлап, психологиялық тұрғыдан қатты қиналуым еді. Бірақ мен түсіндім, кейде адамдардың бізге қатысты ниеті, олардың сыртқы әрекетінен мүлдем басқаша болуы мүмкін. Достар, Айданың тарихы бізге маңызды нәрсені үйретеді. Жақсы ниет әрдайым дұрыс әдісті ақтамайды. Егер сіз біреуге тіпті жақсылық жасағыңыз келсе де,
Бұл процесс ашық, түсінікті, әрі адамгершілікке негізделген болуы керек. Егер сіз де қазір түсініксіз, қатал қатынасқа тап болып жатсаңыз, білесіз бе, тіпті бұл қатынастың артында жақсы ниет жатса да, сіздің психологиялық денсаулығыңызды қорғауға, ашық талап етуге толық құқығыңыз бар. Видео сізге ұнаса, лайк басып пікір қалдырыңыз, достарыңызбен бөлісіңіз. Арнаға жазылуды ұмытпаңыз, өйткені алдағы уақытта тағы да көптеген жүрекке жақын тарихтар күтіп тұр. Келесі видеода көріскенше аман болыңыздар, достар. Айданың тарихына қайта оралайық, себебі мұнда әлі айтылмаған кейбір маңызды сәттер бар. Тимурдың өз ұстанымы да қызық болды, ол анасының әдісін толық түсінбесе де, оның отбасына, фабрикаға деген жақсы ниетіне сенді, әрі бұл сенім оған дұрыс уақытта әйелін қолдауға көмектесті. Мен анамның әдісіне толық келіспеймін, бірақ мен оның отбасымызға деген адалдығына күмәнданбаймын дейді ол. Осы тарихтың терең мәні мынада, көшбасшылықта, менеджментте, тіпті отбасылық қатынаста да адамдарды дамыту, оларды сынау, әрдайым ашықтық пен құрметке негізделуі керек. Назгүл апайдың ниеті жақсы болғанымен, оның әдісі Айдаға қажетсіз психологиялық зиян тигізді. Айда бізге көрсеткендей, тіпті жақсы ниеттің өзі де дұрыс емес әдіспен жүзеге асырылса, зиян әкелуі мүмкін. Достар, бұл тарихты тыңдағаныңызға көп рахмет. Лайк басып пікір жазып бөлісіңіз. Арнаға жазылыңыз, келесі бір жүрекке жақын тарихпен көріскенше аман болыңыздар. Енді осы